Junior. Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Нубик, достар, сендермен, иә, достар, Нубик. Бүгін біздер, яғни, выживание бастайын деп жатырмыз, достар. Сендерге көп-көп рахмет, лайкпен қолдап жатсыңдар, өте-өте ризамын. Бүгін біздер, достар, иә, выживание бастайын деп жатырмыз. Ол қандай выживание десеңдер, осындай қарапайым кәдімгі өзіміздің обычный выживание, достар, иә. Мен ана выживанияны енді тастайтын шығармын деген үміттемін, достар, иә, ол уже қиындау болып кетті. Енді достижение оны орындау үшін өте қиын, сондықтан мен оны тастайтын болармын, достар, иә. Жаңадан осындай выживание бастап жатырмын. Сендерге ұнаса, лайк басыңыздар, ана тіркеліңіздер, достар, иә. Ал біздер бастаймыз ба, достар? Сендер лайктарыңды басып болсаңдар, біздер выживаниямызды бастайтын боламыз. Так, мына факелдерді алып аламыз. Мінекей, мен осындай создать еткен болатынмын. Так, маған осындай сундук береді басында. Так, мінекей, біз яблоко, хлеб, ағаш, бәрін беріпті. О, бізге топор берген, достар, қараңыздар. Ема, мына жерде керекті заттардың бәрін беріпті. Тамақ та бар бізде енді қасымызда, достар. Қорықпасақ, мінекей, жительдер бар, достар, мінекей, жительдер бар. Енді ештеңеден қорықпасақ болады. Мына сандықты бүйтіп сындырып алып кетейік, иә, достар. Мінекей, бізде осындай мен сид, яғни сид создать еткен болатынмын, яғни бір интернеттен номер қарап, осындай создать еткен болатынмын. Мінекей, достар, осындай океанның қасындамыз біз. Және де бізде ағаштар бар, егін бар мына жерде, ема, бәрі бар, достар, қараңыздар. Ертең бүйтіп аралайтын боламыз, достар. Путешествие ма, қалай еді, сондай неге шығатын боламыз. Орысша атайды ғой, осындай путешествие дей ма, бірдеме дейді ғой, сондайға шығатын боламыз, достар, иә. Мына жерде бізде егін бар, енді ештеңеден қорықпасақ болады, иә, достар. Өте керемет. Осындай жерде әдейі создать еткен болатын мен ауылдың қасынан, иә. Мына жерде біреу сындырып кеткен сияқты, білмеймін, мына жер сынық тұр өзінен, мен ештеңе қозғаған жоқпын. О, житель досым, қалайсың? Ей, житель досым, қалайсың? Так, біздер енді не істейміз бүгін? Біздер қазір жительдердің үйлерін тонаймыз ба, қалай? Так, мына жерде қазір мен ағаштан бірдеме жасап жіберейін. Так, осылай, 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 осылай. Так, давай жительдердің үйіне кірейік. Так, мына жерде, о, мына жерде ештеңе жоқ екен, сандық жоқ екен мынаның үйінде. Так, тонаймыз ба бүгін жительдердің үйін әлде? О, уже қарны ашып кетті, достар. Мә, давай тамағын жеп алайық. Так, бізде енді бәрін аралайық, достар. Бірінші бөлім болғасын, енді выживанияның бірінші бөлімі болғасын, бәрін аралап шығайық, достар. Жительдерде не бар? Мәссаған, мынау қамалып қалған ба? Көмектесейік, достар. Мына жерде жительдер қамалып қалыпты. Ойбай, мына жерде. Так, бүйтіп ашып жіберейік құрсын, мына алдын ашып жіберейік бүйтіп. О, міне, атып шықты ғой. Ё-моё, бәлен жыл жатқан сияқтысың ғой. Мә, мына жер шөп өсіп кеткен до того. Так, давай, давай. Мына жерде не бар бізде? Ой, пустой, бәрі, бәрі пустой, достар. О, тростник бар екен, достар, мына жерде. Ертең бәрін аралайтын боламыз, достар. Алдағы уақытта дамимыз және де мына жердің путешествие шығатын боламыз дамып. Так, мына жерде ағаштар көп екен, достар. О, жақсы болды бізге. Енді өзіміздің алдағы уақытта бір үй салатын боламыз, керемет бір нубский үй салатын боламыз, иә. Алдағы уақытта көре жатармыз, достар. Так, мына жерде қараңғы болып кетті ма, қалай? Түн батып кеткен сияқты. Қазір зомбилер шығады дегендей. Мына жерде бізге топор, сундук создать еткен жақсы болды, достар. Яғни маған создать етерде осындай сандық береді екен, достар, иә. Соны қосып қойған болатынмын және де бізге сандық берді, достар. О, тауық досым, о, қалайсың? Так, мен қазір кішкене окорочка жегім келіп тұр, иә. О, тауықтар мына жерде туып жүр ғой, мә. Ой, зомбилер келе жатыр, достар. Мына жерде зомбилер бар екен, уже шығып жатыр. Так, тез тез ағашымызды алып таяйық мына жерден. Так, давай, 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 тез тез алып, досым, кет, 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 кет. Қазір біз бір жительдің үйінде қона тұрайық. Так, мына жерде зомбилер өте көп екен. Ой, бір зомби келатыр екен ғой, көп деп қоямын еще. Так, так, так. Ой, пауктың дауысын естіп жатырмын, достар. Так, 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 давай, давай. Мына үйге кіріп кетеміз ба, қалай? Мына үй ұнап тұр маған че-то. Так, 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 мына үйге қазір, достар, мына жерден верстак істей салайын мен. Және де верстактан, верстак жоқ қой да мына жерде? Так, верстак жоқ әзірге. Есік жасай салайын тез тез. Так, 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 давай, мына есік жасай салайын мына ағаштан. Ой, не істеп кеттім мен? Так, олай емес қой, осылай ғой. Мінекей, үш есік береді екен бізге. Негізі бір есік жарайтын еді. Так, осылай, осылай кіріп кетейік. Так, осылай, достар, міне, бастапқысы осындай болады бізде. Так, мына сандықта не бар екен? О, достар, мына сандықта, ема, железо бар. Неше железо? Үшеу, төртеу, бесеу, мә, екі золото бар, тамақ бар, достар. Ема, уже біздер алдағы уақытта уже дамып кете жатырмыз ғой, достар. Мә, мына жерде достижениенің бәрін орындап жатырмыз. Ема, достар. Алда уже бастамай жатып дамып жатырық. Мә, зомбиларға тиісіп жатқан сияқты, достар. Ой, нелерге, жительдерге. Мен алдағы уақытта осы жительдердің, яғни осы ауылды қоршайтын боламын таспен, кәдімгі крепость салатын боламын. Енді дамығасын енді оны, сосын үй салатын боламын, достар. Иә, алдағы уақытта көре жатармыз. Так, мына жерде бізде деген заттарымызды салып қояйық, достар. Не, жительдер енді алып кетпейтін болар деген үміттемін. Мына жерде седло бар екен, достар, бізге седло берген екен. Мына тамақты өзімізбен ала тұрайық және де фонарикті жағып қояйық мына жерге, бүйтіп жағып қояйық. Зомби, чтобы зомби шығып кетпес үшін. Так, кішкене түн батсын деген үміттемін. Так, бізде қазір кровать жоқ қой, достар. Ема, ұйықтайын десем, кровать жоқ, достар. Ема, не істесем болады енді? Ұйықтау керек қой бізге қалай да. Әлде зомбилармен төбелесеміз бе? Давай төбелесейік, достар. Так, менде палка бар, қазір меч жасап, бізде как раз броня берді ғой, достар, иә. Так, қазір нубик зомбилардың көттерін айыратын болады. Так, мына печкада ештеңе жоқ қой да. Так, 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 зомбилар, қайдасыңдар, ей, мешоктар? Менің житель бауырларыма тиіспеңдер, ей. Алдағы уақытта осының бәрін қоршайын деп қоямын, достар. Мына жерде океан екен ғой бізде. Мә саған, кішкентай баласың өзі. Ой, мешок, жүгірмек деген. Давай, крипер, жарыл. О, красавчик. Ана жерде скелет жүр екен. Давай біз тамағымызды жеп алайық. Тезірек осы түнді өткізсе екен, достар. Мына жерде жительдердің бәрі қашып жүр мына жерде нелерден, зомбилардан. Давай, жоқ бол, жынды ма? Осы ненің астында бірдеңе болатын еді, достар, осы судың астында. Төменге түсіп қарайтын осы. Так, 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 так. Ей, жоқ бол, жынды ма? Ну, жүгермек десе. О, жүгермек маған морковь берді. О, красавчик. Так, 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 давай, давай, біздің немізді бұзып алмайық, бақшамызды бұзып алмайық, достар, егінімізді. Мына мешокты өлтіре салайын. Так, бізде егін бар енді, бізде тамақ, бәрі бар ғой да. Енді тезірек таң атса екен деп күтіп отырмын, бірақ мына жерде таң ату әлі қайда, достар? Ой, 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 мыналар келе жатыр маған, келе жатыр. Давай, давай, кіріңдер, ей, қайда кеттің? Кіріңдер, давай, кіріңдер. Ой, кірмей ақ қойшы, өзім кірейінші. Так, давай, давай, біз заттарымызды салып қояйық. Так, осылай заттарын бәрін салып қояйық, достар. Енді таң атқанша күтеміз ба, қалай? Ештеңе көрінбейді, достар. Осы жерден мен видеомды аяқтайын. Сендерге келесі бөлімді тезірек шығарсын десеңдер, смело осы видеоға 40 лайк, 30 лайк жинап тастасаңыздар, смело шығаратын боламын, достар. Енді уақытыма қарай шығаратын боламын, иә. Ал давайте, достар, сендермен бірге болған мен, Нубик. Давайте, келесі выживанияда кездескенше, достар, аман болыңыздар, давайте.